Қайырлы күн достар. Қазіргі таңда қолайлы уақытта кино көруге қалай қарайсыз? Бүгінгі санымызда сіздерге кинематограф тарихында үздік және көруге лайықты фильмдер топтамасын ұсынамыз. Әлеуметтік желі. Режиссері Дэвид Финчер. Бұл фильм көруге тұрарлық фильмдердің топтамасында алғашқы орындарда тұрады. Фильмнің жанры өзге фильмдерден ерекшелі болып келеді. Фильм желісі бойынша атақты Facebook желісін ойлап тапқан Марк Цукерберг пен оның досы Эдуардо Савериннің Facebook'ты жасау барысындағы көптеген қиындықтар мен жатарман оқиғаларын баяндайды. Актерлардың керемет ойыны, әдемі жазылған сценарий, қызықты сюжет сізді зеріктірмейді. 2011 жылы ең үздік фильм номинациясын оған қоса көптеген премьералардың иегері атанған. Фильм сюжеті жайлы сөз қозғамай қояйын. Оны өздеріңіз көрерсіздер. Алдаудың иллюзиясы. Бұл фильмді араларыңызда көбісі көрген болар, бірақ көрмегендер де бар. Фильмге келер болсақ, 2012 жылы талантты француз режиссері Луи Реттере түсірген. Басты рөлдерде Джесси Айзенберг, Дэвид Франко, Марк Руффало, Айла Фишер, Вуди Харрельсон, Морган Фриман және Мелани Лоран сомдайды. Фильмнің сюжетіне келер болсақ, ФБР қызметшісі детектив Некто әкесінің өлімінен кейін оған кінәлі адамды жазалауға бел болады. Бірақ оған өзінің күші жетпейді. Сондықтан Некто өзінің жоспарын жүзеге асыру үшін әлемдегі ең мықты сиқыршыларды жинайды. Бұл фильмді көре отырып, сіз кейіпкерлермен бірге сиқыр мен детектив әлеміне саяхаттайсыз. Мен аңызбын. Кинематограф тарихында ойып тұрып орын алатын фильмдердің бірі десем артық айтпаймын. Фильм бюджеті $50 миллион құраған. Бұл 21 ғасырдың басындағы ең қымбат фильмдердің бірі болып саналады. Ең басында фильм 1990 жылы басты рөлде Арнольд Шварценеггермен түсу керек болған. Фильм сценарийі барлық студияға ұнағанмен, оның бюджеті тым көп болды. Тіпті студиялардың өздері инвестициядан бас тартты. Есесіне, арада 15 жылдай уақыт өткенде 8 компанияның көмегімен фильмді түсіреді. Басты режиссері Фрэнсис Лоренс. Негізінде фильм Ричард Мэттисонның «Мен аңызбын» желісімен түсірген. Ал басты рөл талантты актер Уилл Смитқа бұйырды. Фильм сюжеті қазіргі таңда әлемде актуалды болып жатыр. Сюжет бойынша доктор Элис Криппин рак ауруын емдейтін дәрі жасаймын деп, байқауыста тез таралатын қауіпті вирус жасап жібереді. Вирус тез таралғандықтан медицина оны бақылаудан шығарып алады. Ал басты кейіпкер, подполковник Роберт Невилл, қаланы эвакуациялау барысында отбасынан айырылады. Роберт Невилл вирусқа дәрі жасап жатқанда бәрі кеш болады. Вирус небәрі 3 жылда жер бетінен адамдардың 99%-ын жойып жібереді. Ал фильмде осыдан кейін жер бетіндегі адамдарсыз өмірдің қалай болатынын көрсетеді. Бастау. Бастау фильмі қарапайым тону немесе ұрлау бағытына жатады. Бірақ мұнда ешқандай затты немесе ақшаны ұрламайды. Одан да маңызды, адамның түсіне кіре отырып, олардың идеясын ұрлайды. Фильмнің тарихына келер болса, 2001 жылы жас тәжірибесі аз Кристофер Нолан Warner Bros. Студиосымен фильмді талқылайды. Бірақ студио Ноланға сенім артпайды. Себебі бұл үлкен блокбастер, оған жақсы тәжірибе мен қомақты қаржы керек болды. 2008 жылы Кристофер Нолан Күңгірт сері фильмін түсіреді. Ол студияға жақсы табыс алып келеді. Осыдан кейін Кристофер Нолан жарты жыл бастау фильміне сценарий жазып, түсірілімге кіріседі. Фильм бюджеті $160 миллион құрады. Ал актерлік құрама талантты актерлардан тұрады. Леонардо Ди Каприо, Том Харди, Киллиан Мерфи, Эллен Пич, Джозеф Гордон-Левит және Дилип Рао. Фильмнің мағынасы өте ауыр. Егер көріңіз келсе, әрбір сөзіне мән беріңіз. Сонымен келесі фильм. Шоушенкадан қашу. Американың 1993 жылы белгілі жазушы Стивен Кингтің Рита Хирут және оның Шоушенкадан құтқарылу повестінің желісімен режиссер Фрэнк Дарабонтаның түсірген шығармашылық драма жанрындағы фильмі. Сюжет бойынша банкер Рита Хирут қарапайым жұмыс күннен үйіне оралғанда әйелін көңілдесімен бірге ұстап алады.
Рита бұған шыдай алмай, ашуға булығып, байқаусызда әйелін және оның көңілдесін өлтіреді. Соның кесірінен Рита Хирут Шоушенка атты түрмеге отырады. Көп ұзамай, қорлыққа шыдай алмаған Рита Хирут түрмеден қашуға бел буады. Фильм бюджеті 25 миллион долларды құрайды. Түсірілім барысы 3 айға созылған. Фильм 20 ғасырдағы нағыз түрмені көрсетеді. Қазіргі таңда 2020 жылда атақты фильм сайтының нұсқасы бойынша фильм шыққанына 26 жыл болғанына қарамастан, әлі де үздік фильмдер қатарында бірінші орында тұр. Уолл-стриттан шыққан қасқыр. Ерекше режиссер Мартин Скорсезе және басты рөлде харизмалы актер Леонардо Ди Каприоның орындауымен Американың қара кино комедия жанрындағы түсірілген фильм. Бюджеті 100 миллион долларды құраған. Фильм сюжеті 1987 жылдан басталады. Басты кейіпкер Джордан Белфорд атақты инвестициялық банкке брокер болып жұмысқа тұрады. Кейіннен компания кризиске ұшырап, жабылуға мәжбүр болады. Ал оның бастығы Марк Хан осы Джорданға осы жолдан таймауға кеңес береді. Джордан арзан акция сататын компанияға кіріп, қаржы жинап, жеке компания ашады. Бірақ өзінің алкоголь мен есірткіге қатты булыққанына байланысты өзінің көп жыл еңбекпен ашқан компаниясы жабылады. Джордан Белфорд осы қиындықпен күресуге бел буады. Фильм 2013 жылы Оскар номинациясына 5 түрлі премияның иесі атанды. Келісім бойынша режиссер Мел Гибсонның шынайы оқиғаға негізделген әскери драма жанрындағы фильмі. Басты рөлде Дезмонд Достың рөлін Эндрю Гарфилд сомдайды. Сюжет бойынша 1920 жылы жас Дезмонд отбасылық ұрыс кезінде байқаусызда өзінің інісін өлтіріп алады. Осының кесірінен Дезмонд қатты күйзеліске түседі. Содан кейін Дезмонд ешқашан адам өлтірмеймін деп ант береді. Сол мақсатта адамдардың өмірін құтқару үшін дәрігер болады. Сол уақыттарда екінші дүниежүзілік соғыс басталады. Дезмонд Дос адамдардың өмірін құтқару үшін соғысқа дәрігер ретінде барады. Бірақ барлығы біз ойлағандай болмайды. Фильм Оскар номинациясында 4 категорияда жеңіске жетті. Және Бафта номинациясында 5 категорияда жеңіске жетті. Қоса айтатын жайт, фильм тарихтағы ең үздік 250 фильмнің қатарына енді. Аңыз. 2015 жылы американдық режиссер Брайан Хелгелендтің криминалды драма жанрында Джон Пирсон атты жазушының шығармасының желісімен түсірілген. Фильм сюжеті шынайы оқиға негізделеді. Басты рөлдерде Том Харди, Эмили Браунинг және Колин Морган. Жалпы сюжет 1960 жылы Лондонда Роджи мен Рональд атты атышулы гангстерлер болады. Бұл фильмде сіз нағыз криминалды қаталдықты көресіз. Фильм 2015 жылы Англияда 5,5 миллион фунт жинап, ең табысты блокбастер атанды. Осы уақытқа дейін олардың рекордын ешкім жаңартқан жоқ. Бір қосу бір. 2011 жылы француздардың шынайы оқиға негізделіп, трагикомедия жанрындағы түсірілген фильм. Бұл фильммен Оливье Накаш және Эрик Толедано атты 2 режиссер жұмыс жасады. Басты рөлдерде Омар Си және Франсуа Клюзе. Сюжет бойынша атақты миллиардер, аристократ Филиппе қайғылы апатқа душар болады. Соның кесірінен арбаға таңылады. Осыған байланысты Филиппе өзіне көмекші іздей бастайды. Сол уақытта оған баяғыда түрмеге отырып шыққан Дрис атты жігіт келеді. Бірақ оған жұмыс керек болмаған. Мемлекеттен ақша алу үшін жұмысқа қабылданбайды деген түбіртек үшін келеді. Ал Филиппе оны еңбекке үйрету үшін әдейі өзіне көмекші қылып алады. Осы сәттен бастап бай мен кедейдің арасында достық басталады. Имитациялық ойын. Имитациялық ойын соғыс уақытындағы криптограф Алан Тьюрингтің қалай шифрлық машина Энигма арқылы немістердің кодын бұзып алғандығы туралы баяндайды. Жазушы Эндрю Ходжестің Алан Тьюринг Энигма атты биографиялық шығармасының желісімен тарихи драма жанрындағы түсірілген фильм. Фильм режиссері Мортен Тилдум. Басты рөлдерде Бенедикт Кембербэтч және Кира Найтли. Бюджеті 14 миллион долларды құрайды. 2014 жылы халықаралық Торонто кинофестивалінде көрермен таңдауы және керемет режиссерлік жұмыс номинацияларында жеңіске жетті. Одан бөлек әлем бойынша Оскар марапаттау кешенінде үздік ер адам рөлі номинациясында жеңіске жетті.
Оған қоса 10-ға жуық номинацияларда жеңіске жеткен. Қысқасы, фильмді көрсеңіздер өкінбейсіздер. Люси. 2014 жылы Францияда басты рөлде Скарлетт Йоханссон және режиссерлік орында Люк Бессон фантастикалық боевик жанрына түсірген ерекше фильм. Фильмдегі негізгі идеология адамдардың өз мийларының тек 10% ғана қолдануында. Ал егер адам өзінің миын 100% қолданса, не болатынын көрсетеді. Сюжет бойынша 25 жастағы Люси Тайвань қаласына оқуға келеді. Бір күні оның жаңа досы Ричард оған ақша табуға ұсыныс жасайды. Люси ойланбастан келіседі. Осының кесірінен Люси байқауста кореялық мафиялардың қоластына түседі. Олар ең қауіпті есірткілерді шетелге тасымалдайтын болады. Люсидің ағзасына байқауста есірткі сіңіп кетеді. Сол оқиғадан кейін Люсидің басы 100% жұмыс жасайды. Бүгінге осы достар. Ал сіз бұл қатарға тағы қандай фильм қосар едіңіз? Оны пікір алаңына жазып кетіңіз. Ал біз оны екінші бөлімде міндетті түрде шығарамыз. Бар болғанда белсенді болу керек.